Әкелер елдің темір қазығы, баланың асқар тауы, туыстың сүйеніші, жау жүдіктің тіреушет. Ал бүгінде сондай әкелеріміз ұсақталып бара жатқандай. Себебі неде? Қайтсек, ірі боламыз. Армысыздар ардақты ағайын, Жетісу арнасының эфирінде әкелердің әңгімесі. Осы сауалға біз бүгін жауап іздеп көрмекпіз. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта ақын, композитор, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Ақсу ауданының құрметті азаматы Төлеужан Құмар бағамыз. Қош келдіңіз. Рахмет. Сонымен жаңағы кіріспедегі сауал қаралсақ. Қайтсек, қазақ әкелері әрі болады. Армысыздар қымбатты Жетісу арнасының көрермендері, баршаңызды келіп жатқан жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Өздеріңіз де жыл табысты болсын. Мынау бағдарламаға шақырып жатқандарыңызға үлкен рахмет. Ол қанша адам болса, сонша пікір. Шындығына келсек, оларға тасты тесетін тамшының күші емес, оның тұрақтылығында дейді. Сол секілді рухани әңгіме, бұл күнделікті астың тұзы секілді қажет дүние. Сондықтан да әлем тазармай, дала тазармай, қоғам тазармай, біз өркениетті елдердің қатарында ешқашан бола алмаймыз. Өйткені барғанның өзінде де кір қожалақ, не өтірікші, не бір арам, не бір жылпос, не бір жемқор барып қосылуымыз мүмкін. Ал ол ертең ұлтқа келген үлкен сын, ұлтқа келген үлкен трагедия. Сүйекке түскен таңба. Сүйекке түскен таңба. Қазақта мақал бар ғой, итің жаман екен дегенде өлгенім ай деген. Сол секілді енді қазақтан данышпан қалық жоғау, себебі итің жаман екен дегенде өлгенім ау деген сөздің астары қай жақта жатыр. Енді оған қарағанда адамның қай деңгейде болу екенін, керек екенін санасы бар адам өз ақ бағамдай береді. Сол секілді бұл әкелер тәрбиесі қоғамға қажет. Ол бірінші әрине отбасынан көрген тәлім тәрбие ғой енді. Бәрімізде оның үстіне бір жағынан қарасаңыз, мынау заманға байланысты да кейбір мінездер артықтау болып қалуы да мүмкін. Немесе кемшіндіңіз. Немесе жетпей қалуы мүмкін. Өйткені балаңа мылтық атуды үйретті дейді бұрынғыда. Балық берме, қармақ бер дейді. Мысалы, ол кезінде қазіде керек, бірақ дегенмен мылтықтың енді өз үшін қажет, бірақ Құдай сақтасын, білу керек. Ал бірақ енді қазір ол актуалды дүние емес. Бейбіт заманда өмір сүріп жатырмыз, егеменді елімізді алдық. Бірақ білу керек. Жаман айтпай жақсы жоқ, дайын тұруымыз керек. Сол секілді ер азаматтарды батылдыққа, батырлыққа, елді сүюге, ең негізгісі үйірмелерге береміз. Не себепті? Құрып кеткенде өзін өзі қорғай алса екен. Спорттық үйірмелерді айтып отырмыз. Екіншіден жаңағы өнер үйірмелері бар. Шежіре өнер тауы бар бізде де. Мысалы енді бәрімізде осы бүгінгі шығып жатқан жарқыраған жұлдыздың барлығы да үйірмеге қатыспай аспаннан салбырап түстім деп ешқайсысы айта алмайды. Құрып кеткенде оның әке шешесінен қан тамырымен келе жатқан дүние. Ал үйірме дегенде бүгінгі айтып отырмын жаңағы жұлдыздар, өнер адамдарының әрқайсысының ең алғашқы сахнасы атарба, немесе ауылдың клубы. Атарбаның үстінде әкесінің жанында кетіп бара жатқан кезде, немесе ол кезде жалпы қазақ халқының көбі әкелеріміздің бәрі мал шаруашылығында. Мен шынына келсем бүгінгі күнде сол кезде қойшының баласы дегенге бір заманда арланатын. Мен қазір мақтанамын. Мен қойшының баласымын. Сол арқылы бойымы талай дүние сіңді. Әкеміздің жанында жүріп, арбасының үстінде жүріп, мен кітабымда жазған өлеңімде бар, менің ең алғашқы сахнам атарба деген дегенді келтіргенбіз. Сондықтан әкеміздің жанында, әкеміз де өнерге жақын адам болды. Жаңағы екі жыл бір дізгін қолға алып, ары бері жүрген кезде жандарында жүріп, жайлауға мал айдаймыз. Мектеп біте салысымен әкеміздің жанында боламыз. Сонда жаңағы әкемізге деген махаббат, құрмет сол жанында жүріп, бойға сіңіп жатты. Ал енді әкелердің жалпы қоғамдағы орны мүлде бөлек. Бүгінгі күнде енді одан кейінгі жаңағы балабақша, мысалы үшін мектеп, бүгінгі күнде үлкен проблема ол кәдімгі мемлекеттік мәселе деп есептеймін өз басым. Бұрынғы кездерде мен өзім жұмысты, еңбек жолымды бастауыш мектеп мұғалімінен бастадым. Мысалы, ол сол кезде ер азаматтарға деген жаңағы сұраныс сол кездің өзінде жаңағы дефицит кадр дефицит қат болып тұрады. Сол кездегі жаңағы жоспарлау, енді кадрлық саясат, оқытып
Ер азаматтар жоқ жерлерге, сен қай жерге барасың, қай жерде ер азамат жетіспей, соғанға дейін есептеп, бармасаң артыңнан іздеу салып неге бармадың деп жататын. Ал бүгін одан айырылып қалдық қой. Ал мектепте, балабақшада демей қой, мектептерде ер азаматтардың рөлі өте қажет. Бұл кәдімгі мемлекет тарапынан қаралу керек. Қандай оның жолы бар, қандай әдістері бар, оны ол шақта да ақылды адамдар отыр ғой. Төлеужан Нүсіпжанұлы Ғұмаров, Алматы облысының мәдениет, архивтер және құжаттама басқармасының бөлім басшысы. Ақын, композитор, халықаралық айтыс ақындары мен жыршы термешілер одағының мүшесі. Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Ақсу ауданының құрметті азаматы. Ер азаматтардың да мұғалімдік жолдан, педагогикалық жолдан кетіп қалуының себебі бар тұғын. Себебі мұғалімдердің айлығы ең төмен, жұмысы ең көп болады. Мына соңғы 1-2 жылда Құдайға шүкір мұғалімдердің мәртебесі бекітіліп жатыр. Айлықтары орташа айлықтан жоғары болып жатыр. Қазір мұғалім бола алмай жүргендер. Бұйыртса болатын шығар бұл мәселеде. Тәуба, беті бері қарады, былтырдан бері, 1-2 жылдан бері ғой, шынына керек, 1-2 жылдан бері жақсы қолға алып жатыр. Өте қуаныштымыз. Өйткені ұстаз деген мына шетелдерде, әсіресе Германияда ең жоғары айлықты мысалы үшін ұстаздар алады. Соңғы жаңа біреу барып сұрайтын көрді, мен неге ұстазым, мен неге айлығым төмен? Десе, сен біреуді оқыттың ба? Ұстаз болып пең деген сұрақ қойылады екен. Сонда қарасаң, ұстазға деген құрмет бір айлық арқылы бүткіл бір мемлекет ұстазға бас тигізіп қойды. Тура осы дүние бізде де болып жатса, еш артықты болмаса керек. Жақсы болар еді әрине. Жалпы әке бос болса, бала бетімен кетеді дейді. Жалпы мынау ұлт тәрбиесіндегі ұрпақ тәрбиесіндегі барлық жауапкершілік әкелердің мойнында. Егер ұрпағымызды беті түзу болмаса, онда әкелер кінәлі деген көзқарас бар. Келісесіз бе? Бұған енді келісуге болады. Себебі бүгінгі қоғамда әсіресе сол әкелердің бостығының нәтижесін көріп жүрміз. Ажырасу көп. Оның үстіне жігіттердің белсенділігі аз, қауқары аз. Бір қолына күрек балта берсең, жаңағы бір жерден ананы ұстап өзің қорқып тұрасың. Шындығында бір қоғамнан тыс қалып қалған секілді, практикалық жағынан. Ал ол да кәдімгі ұлттық идеологияға байланысты дүние. Біздің кезімізде енді жаңағы ауылда өскеніміз жарайды. Бірақ қалада өскен азаматтардың өзін ауылға апарып, колхоз-совхоздың полясында жұмыс жасатып, жер ананы бетімен сүйгізіп, белін еңкейтіп, еңкеюге үйретіп, шалқай оқ емес, еңкеюге үйрететін. Ол жерде үлкен идеология жатты. Сондықтан да сол дүниенің көбінен айырылып қалдық. Но әке бос болса деген дүние жаңағы сол азаматтардың бүгінгі күнде бос белбеу болып кеткендігі, сол идеологияның, сол тәлім-тәрбиенің кеткендігі деп есептеймін. Өйткені еңбек адамды болады қайнауда шынығады, ал адам еңбекте шынығады. Адамды адам еткен еңбек, адамзат еткен кітапхана деген Әбіш ағамыздың сөзі бар. Жанақ. Мысалы, жаңа айтып отырсыз ғой, қазіргі ер азаматтардың кейбіреуіне жаңағы еңбек құралдарын сатуға ыңғайсызданамыз деп. Бірақ сол ер азаматтардың әкесі болды ғой, атасы болды ғой. Мүмкін ол қазіргі сол буынның кінәсі емес, аға буынның кінәсі шығар. Міндетті түрде аға буынның кінәсі, ол енді кезінде мемлекеттік деңгейде атқарылды. Бұл жаңа айтып отырмын, колхозда қосақталып тұрған кезде идеология. Иә, жаңағы қылшасына барды, егініне барды, шөпке барды. Ауылда өзіміз жаңағы шын айтсақ мектеп бітіргеннен кейін бос бала таппай қалатынбыз. Қырманда жүреді, стрижкада жүн тасиды, қойшының баласы қойына кетеді, сушының баласы суына кетеді, бәрі еңбекпен. Ал қаладағылардың бәрін жаңағы бүткіл даладағы қызылшаға апарып салатын, қырманға апарып салатын, сол кезде жаңағы оны бір пайда табайын деп емес, адамдық құндылықтарды арттырайын деп апарды деп ойлаймын мен. Ал бүгінгі күнде енді өйтіп жасайын десе қалада тас үй, тас жерде тұрған адамдарды шындығына келсек не істетесің өзіңді кезде білмейсің. Ал енді біз Құдайға шүкір ауылда әкешеміз тұрды. Балаларымыздың барлығын енді біздің кезімізде шындасақ туғаннан кейін балаларды ауылда біраз жыл түскен келін шешенің жанында біраз тұру керек. Шешенге қызмет ету керек. Дәстүр бар еді. Дәстүр бар. Оның үстіне әйеліміз босанып бала тапқаннан кейін 40-ына дейін апарып тастамасаң, кәдімгі дұрыс еркектердің қатарында саналмайтын адам сияқты болып қаларсың. Өйткені бір жағынан қарасаң, қараулы анағын үйретеді. Балаға дұрыс қарау жолын енді ана мен ене мен баланың келіннің арасындағы қарым-қатынас. Бір-біріне деген тәжірибе.
Onun üstüne ol balanız örgene gelin, ikinci ben eresek balalarında birge barat o yer, çeşesime birge barat. Yende ağıldağı tırlık tözörümüz bilestir, o jördek balan iki beti kol ayağı balgada iki beti almaday degen söz sodan qalgan. O jörde ava da bölük, tamak da bölük, kıymıl da bölük. Абай атамыздың өзі қазақта ескірген мақал-мәтелдердің көп екенін айтады. Орай берсен Құдай дәулет деген бір сұмпайы сөз бар деп бір қара сөзінде келтіреді. Сол секілді бақыр алтын басты әйелден бақыр басты еркек артық деген мәтелді ескіргендердің қатарына жатқызуға бола ма? Жоқ, мен бұған келісе алмаймын. Менің өз пікірім, өйткені мынау түз тағысы бөрінің өзі серті бар екен. 6 жасар балаларды көрсем, 6 қырды айналаға ашам дейді. Мысалы, ол енді яғни бір тектік қарым-қатынас болып тұр ғой мысалы. Бір генетикалық жолмен, бір биологиялық жолмен, яғни олар мойындаған. Баланы есінен сезетін шығар мысалы деген секілді. Одан кейін жаңағы еркек үйдің тірегі дейді мысалы үшін. Ер азамат есікке отырмау деген сөз бар. Сондықтан оның бәрі ер азаматтардың орнын жоғарыдан беру үшін ол ер азаматтардың кәдімгі құқығын арттыра беру керек. Мына біздің біраз кеңестік кезеңдерде де әйел мен еркектің тең правалы деген дүние біздің идеологиямызға келген өте бір соққы. Оны теңестіру, одан арман қазір жоғарылатып баратымыз қан жағдайлары бар. Кеңестік кезең құрдымға кетті. Жібердік. Ал енді ол сол өткен жіберген кемшіліктерді, кемшілікті жалпы қайталанбас үшін жасалынады ғой. Қателік қайталанбас үшін жасалынады. Қателеспейтін адам жоқ әрине. Адам қателеспейтін болса, қарындастың басында өшігіш болмайтын еді. Кез келген адам қателеседі, кез келген адамда кінә бар. Айдың да ақ бетіне қарасаңыз дақ бар. Мысалы үшін. Ол қоғамда да қателік кетеді. Бірақ жіберуге тұратындай қателік болады, жіберуге тұрмайтындай қателік болады. Ал біздің жіберіп алғанымыз ер азаматтардың ана заман өзгерді, нарықтық экономика келген кезде қызметтен айырылды көбісі, жұмыстан айырылды, өмір бақи жер игеріп көрмеген адамдарымыз сең соққан балықтай не істерін білмей ескексіз қалған қайықтай теңіздің бетінде қалқытта қалды. Толқын қай жерге апарды, солай кетті. Ал отбасын асыру әйелдердің қолын өтті. Сондықтан әйелдердің қолын өткеннен кейін әйелдер тағы да жаңағы өз билігін жүргізу, кім ақша тапса, ана еркектің үйде отырып бала шағаға енді бір кемтар адам сияқты болып қалған деген адам өзіңді өз рухани жығып қоясың ғой. Енді адамсың ғой, ойланасың, неге бұлай болып қалды? Олар түз тағысына кеп жаңағы торға салғандай адам күн кешеді ғой. Осындай жағдайдан кейін еркектердің біраз статусы жаңағы түскендігі рас. Ал бірақ жалпы еркектің аты еркек. Ер азаматты әрқашанда бір саты биік ұстап, ол пайғамбарымыздың өзінде де айтылған. Бір жаққа шығатын болсаң еріңнен рұқсат сұра дейді мысалы үшін. 40 адам шығатын болсаң еріңнен рұқсат сұра дейді. Пайғамбарымыз енді соны айтып кеткеннен кейін пайғамбардан асатын айлам бар ма дегендей, оған артық бірдеңе жасаймын деген ақымақтық деп есептеймін өз басым. Бір аса құрмет тұтатын ағаларымыздың бірінің айтқаны еді. Біздің басты проблемамыз отбасындағы еркекті бөлек алып, әйелді бөлек алып қарауымызда дейді. Еркекті үнемі алдыға шығарғымыз келеді де тұрады. Ал онымен келіспейтін әйелдер қаншама? Негізі екеуін бір тұтас қып алып қарайтын болсақ, сонда ғана отбасының ешқандай жаңағы өзекті проблемасы болмайды. Екеуі бірігіп істейтін болса, отбасын алдыға сүйрейтін болса дейді. Негізі біздің бұл хабарда отбасындағы әйел мен еркектің арасында от тастау ойымызда жоқ. Дей тұрғанмен қалайынан дұрыс ел болсақ деген арманды көксейміз. Негізі бөлінбейді ғой отбасы деген? Жоқ, бөлінбейді. Бөлінбейді. Өйткені ол құстың қос қанатындай дүние. Ол бір қолымен істеген іс қалай, екі қолымен істеген іс қалай. Бұл жерде жаңағы еркектің несін статусын неге мәртебесін кішкене биіктетеміз. Өйткені ұрпағы ірі болсын дейсің. Ана өсіп қалған балалар ертең оны ұлың да көреді, қызың да көреді. Иә. Сол секілді содан алады, отбасындағы тәрбие соның қалыптасады. Ертең күні ол әйел еркекті анасы төмен ұстайтын болса, қызы да ертең күйеуін солай ұстауға міндетті түрде ол жаман әдет адам бойына қалай сіңіп кеткенін өзің білмей қаласың. Ал жақсы қасиетті қаншама іздеп жүріп үйренесің. Сол секілді бала үйде көрген түзде істегісі келеді. Қыз бала оның үстіне. Иә. Сондықтан да ол қазақтың қарапайым ғана қара шалдарының мысы, сесі деген бүкіл отбасын өргізіп, тұрғызып жатқызатын еді. Баяғыда атамыздың қабағы қатулы болса, айғайлап сөйлеуге де еменетін едік. Қазіргі кезде
көп әкелердің бойында сол мыс та, сес те жоқ. Қайтып қалпына келеді. Бұл енді бір жағынан қарса жаңа айтамын ғой, мынау құлықты заман туғызады, тұрмыс үйретеді дейді. Иә. Сол секілді бұл әр заманға байланысты мінездерде кішкене өзгер баяғының, мысалы үшін Абай мен Құнанбайдың кезіндегі қазіргі бір-біріне қарым-қатынас, халықпен қарым-қатынасты қазір сол замандағыларды алып қарасақ, мысалы үшін елдің арасында бірталай халықтың өскендігі, санасының оянғандығы, кемелденгендігі, білімді болғандығын қазір көреміз. Шындығында ол өзінің бәрінде екінің бірі қаттанған жоқ. Иә? Солай ғой. Оны ауыз әдебиеті ғана дамыды. Енді бүткіл жырларымыз, аңыз айтыстарымыздың бәрі осы ер азаматтардың бас қосуында, жәрмеңкелерде, жаңа қоянды қарма-қара жәрмеңкелерінде ауыз-бауыз тарады. Абай атамыздың тағы да бір сөзі бар еді. Кезінде қазақ қой сияқты еді дейді. Бір ғана шопан бір отар қойды әйттесе өргізіп, шайттесе жусататын. Кейін келе-келе қазақ түйе сияқты болды дейді. Әйт деп кесек лақтырсаң, сол жаққа бақырайып қарап, сонымен айдаған бағытыңа қарай жүреді. Келе-келе қазақ жылқы сияқты болды. Жылқыны тек қана ақ қар, көк мұзда білегін жастық етіп, етегін көрпе етіп жамылып жүрген, яғни еңбегі сіңген жылқышы ғана бағалады. Біз сонда қазақ бола алдық па шындап келгенде? Болып келе жатырмыз, бірақ толыққанды болдық деп айта алмаймыз, бірақ болып келе жатырмыз. Өйткені сана оянып келе жатыр. Құдайға шүкір қазіргі кезде бұрынғыдағыдай бір мынау ішімдікке құмарға жастар жоқтығын бағалауымыз керек. Жаңа заманның жастары өсіп келе жатыр, өркениетке ұмтылған, білім ғылымға көбірек қазір біздің жастарымыздың енді сыртта оқып жатқандары бар. Енді бірақ үйдегі негізгі тәлім тәрбие ол сыртқа жібергенде де қауіп бар. Ол сол жақтың потенциалына айналып кетуі мүмкін. Қазақстан үшін, қазақ елі үшін ең бірінші басты потенциал ол адам. Жаңа адамның бойындағы білім. Өсіп тәрбиеледің, әгі жақсы патшаның қорғаны ол әскер дейді ғой. Сол секілді халықтың қорғаны ол адам ұрпағы. Иә, біздің конституциямыздың бірінші бабында жазылады. Бірінші бабында жазылады. Сол секілді бұл ұрпақтың тәрбиесі жаңа шетке барып білім алып жатқандықтары, мысалы үшін, оның үстіне мынау топ жарып жатыр ғылым білім саласында, жаңа индустрия саласында, өнеркәсіп саласында талай-талай тың жобаларды қазақтың жастары өмірге әкеліп жатыр. Жоқ емес, бар. Ауызды құрсып өтсетуге болмайды. Бұның өзі жаңа заманға сай, жаңа жылқы мінезге жеткеніміз деп есептейміз. Бірақ дегенмен әлі де болса оның саны аз болып тұр. Әлі де оянуымыз керек, әлі де қамшылауымыз керек, әлі де алға ұмтылуымыз керек. Өйткені күнделікті жаңа айтып отырмын ғой, тасты тесетін тамшының тұрақтылығы. Бізде тұрақты қозғалыс әр отбасындағы ұлттық идеология, бірінші ата-ана қоғамды кінәлай беруге де болмайды. Ата-аналар үйде отырдың ба, өз үйінде өсірген бала шағаңа өніміңе жауап бер. Өйткені үйде әгі бала шағаң аз болса, байлығыңның екінен бірінен айырылдың дейді. Егер оған тәрбие бере алмасаң, сен тұтас айырылдың. Тұтас айырылдың. Жалпы қазақ әкелерінің болмысын қызмет бұзды деген де көзқарас бар. Енді талай жылдан бері өзіңізде қызметте жүрген азаматсыз, үйдегі балашаға тәрбиесіне үлгермей қалатын кездеріңіз болмай ма? Енді бұл шындығына келсек, Алла Тағаланың берген бойға өнерінің арқасында, қабілетінің арқасында біраз айтыста жүрдік, өнерде жүрдік, той жиынның ортасында жүрдік. Шындығына келсек, мен бұл жағынан өкінбеймін. Өйткені мен әйелім 13 жыл бойы жоғары білім болса да, тек отбасында балалардың тәрбиесімен ғана айналыстырып отырғыздым. Өйткені балаларым күліп барып күліп келу керек, дұрыс киіну керек, дұрыс тамақтану керек, отбасындағы тәрбие дұрыс жүру керек. Енді ол заманға байланысты да шығар, енді әркімнің бірінің қолы мүмкіндігі оған келеді, жетеді, біреудің мүмкіндігі жетпейді. Біреуде екі адам бірдей жұмыс жасамасаң, енді асыраудың өзі оңайға түспейді. Бірақ дегенмен жаңағы қызметтің бұған енді көп несі жоқ деп есептеймін. Уақыт балаға өскенше, қалыптасып кеткенше, бір 5 жасқа дейін қалыптасам дегенше, өнеме ата-ананың тәрбиесі керек қой. 5 жасқа дейін патшаңдай күт, 15 жасқа дейін қолыңдай жұмса, 15 жастан кейін құрдасыңдай сырлас дейді. Үнемі керек. Бірақ ең негізгісі жаңағы 15 жасқа дейін баланы қалыптастырып алсаң, өйткені түзу өткен ағаш түзу өседі, қисық келген ағаш қисық өседі. Одан кейін түзеу деген мүмкін емес шаруа. Сондықтан да оған қызметті, көп қызметке, отанға да қызмет етеді. Ал отанның бірі сенің отбасың ғой.
Отанына қызмет, отбасында асырамай, қызмет ете алмай жүр, отбасында тәрбиені дұрыс дей алмай жүр, ертеңгі күні көп сөйлеудің де қажеті жоқ. Я, балаға тәрбие беру деген таң атқаннан кеш батқанша қасында жүру емес. Жүру емес. Керекті кезінде бағытын қарап қой, жандағы достарын қарап қой, сабағын енді отбасында әйелің бар, ол қарасын. Кәдімгі ұстанымда өзіңді болашақты ұстанмағандай екенін ақын біліп қою керек, қай бағытпен барғысы келгенін біліп қою керек. Содан кейін жолда, мына жолмен жүрсең, алдыңнан мынау шығады. Мына жолмен жүрсең, мынау шығады деген сияқты кішкене өзіңді көрген білгеніңді айтып отырсаң, болды оған. Ең негізгісі адам баланы тәрбиелемес бұрын өзі тәрбиелі болу керек. Өзі жүріп көрсету керек. Өзіңден жоқ дүниені, өзің жасамаған дүниені енді арың жетіп өзіңді сұрай алмайтын шығарсың деп ойлаймын. Мен өз басымда позициям солай. Өзіңіздің отбасыңыз туралы айтып өтіңізші. Жалпы балаларыңыз мына қазақ тілінен, еліміздің мына салт-дәстүр, әдет-ғұрыптарынан хабардар шығар. Жалпы енді ақыр әңгіме ғой. Отбасылық әңгіме болғаннан кейін мына бізге егемендік алғандағы ең бір қуанышты, бізге табысты болған дүние біздің елге бауырларымыздың кеп, салт-дәстүріміздің қайтадан жаңғырып, наурыздарымыз бар. Сол бізге үлкен бір рухани күш берді. Ал менің үйлену себебіме де осы салт-дәстүрді дамыту деген үлкен бір менің пайдасы дейді маған. Өйткені сол кезде бір комсомол хатшысы болып жүрді істейтін қазіргі депутатымыз, сенат депутаты Ләззат Жаңылысқызы Сүлейменова, осы жерде облыстық комсомол комитетінің бастығы болды. Сағынбек Тұрсынов ағамыз облыс әкімі болды. Идеология Гүлшат Таңырбергенова апайларымыз болды. Сол кісілер үлкен бір форум жасап, комсомол форум жасап, бір адамды үйлендіру керек болып, сол есепке мен ілініп, сол менің тойымды облыс әкімі жасап, бүткіл салт-дәстүрлерді жаңағы көрсетіп, ол кезде мынау үйден сыңсу айту, біз енді музыкалық факультетте оқығанбыз, өнерде жүрген кезіміз айтыста, жандағы өнерпаз қыз жігіттер сыңсуында бар, жар-жарында айтып, баянымызбен, домбырамызбен мынау қыдыру бар ғой қазір мынау. Иә, катание. Катание деген. Соның бәрі бізде мына әулие аталардың басына барудан басталды. Міне идеология. Сол кезде жалпы алға салған жолдары біздің ағаларымыздың, апаларымыздың. Мыңнан бір рахмет. Біз Ескелді атамыздың басына бардық, Балпық атамыздың басына бардық, Мәйке атамыздың басына бардық, Бақтыбайдың басына бардық. Одан өзіміздің Жетісу мемлекеттік университетінің алдына келдік. Мысалы үшін осындай бізде жаңағы ұлттық бағытта той жасалынды. Содан кейін ең соңында жаңағы енді үйлену тойымызды атқарып берді. Мысалы үшін мен өз басым өте бақытты адаммын сол жағынан. Солдан кейін үйленгеннен бастап жаңағы әулиелердің басын аралап, енді бұл үйтіп қал қасбеттеп жатқаннан кейін сен қандай адам болып қалыптасуың керексің? Жаман болуға қақың жоқ. Қақың жоқ. Халықтың алдында қайтып жүресің. Кейде әйеліме қалжың демеймін, саған бір деңге дейін десем, облыс әкімінен ұяламын бұрынғы деп. Енді отбасындағы әзіл әңгіме ғой. Енді облыс әкімі ардақтап алып берген деген сол кісіден ұят енді, саған ештеңе демеймін деп қоямыз. Мінекей солай қалыптастық, үйлендік, мыңнан бір шүкір сол азаматтарға, ағаларыма, апаларыма. Одан енді бір ұл, екі қызым бар отбасымда. Ұлым 3 жыл бұрын үйленген, немерем бар. Қазір немере мен келін бәріміз бір отбасында. Кәдімгі өмір сүріп жатырмыз, тұрмыс деп жатырмыз. Анау екі қызым Алматыда, біреуі оқиды, біреуі жұмыс жасап жатыр. Барлықтары жоқ, екеуі де жоғары оқу орнын бітірді, қызым енді келесі жылы бітіреді құдай қаласа. Немерелеріңіз әлі балабақшаға барған жоқ па? Барып жүр, барып жүр. Қазақ тобында? Міндетті түрде, міндетті түрде. Орыс тілінде сөйлей ме? Жоқ, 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 жоқ. Жоқ, сөйлегенде сөйлейді, санайды, қазақша да, ағылшынша да, 3.5-да немерем балабақшадағы байқаулардан, яғни республикалық, халықаралық байқаулардан мақтау қағаздарын әкеп жатыр. Бәрекелді. Ата жолын қуған. Қуған, иә, Құдайға тәуба шүкір. Енді өзіңіздің әкеңіз туралы айтып өтсеңіз. Біздің, менің әкем енді 1942 жылы өмірге келген. Анам екеуі 15, ол кезде ертерек үйленеді ғой. 13-15 жасынан отау көтеріп, 9 құрсақ көтерген, бірақ қазір 6-уымыз, 5-уіміз бармыз, қалғандары о дүниеге аттанды. Әкем марқұм мал шаруашылығында Ақсу ауданы, қазір Қарасу ауылдық округі Тарас ауылында 74-ші жылдан бастап қызмет етті. Мал шаруашылығында малшы болды, мал бақты. Бірақ енді әкемнің жалпы өнерге деген қабілеті өте ерекше. Қолында домбырасы, Қыз Жібек пен Төлегенді жатқа айтатын. Біз енді малға барамыз, ол кезде свет жоқ. Көмектесеміз семізек сенбіге. Әкеміздің жанында боламыз. Кешкісінде істейміз, шай ішіп алғаннан кейін әкемізден жаңағы біз тақпағымызды айтамыз. Содан кейін
әкем жаңағы Төлеген мен Қызыбектің дастанын айтып береді. Содан кейін Нүсіп қан деген дастан болған, соны айтып береді. Айтып береді. Сондан жазып алатын құрал істеме жоқ. Әттең сол кісінің өзімен бірге кетті. Өнерге өте жақын болды. Одан кейін ол кісінің бір ерекше құрметтейтін атабзелдерін өте сән деп білетін. Үш бірдей көк аты болды. Енді оны әлі қолдан жасайды. Қолдан жасайды. Жаңа үш бірдей көк аты ұстады. Неге екенін білмеймін. Ол қарагөк деген қазақта, қарагөктің тұқымы деген қазақта бір сөз бар. Қазір айтып беремін. Ол қара үш көк аты ұстады. Бірақ біз мынау мектеп бітіріп жазда енді каникулға шығамыз ғой. Шыққанша әр қайсымыздың ата абзелдерімізді жеке сайлап қояды. Мейған бір ат, оған жаңа қара құсқан, қара өмілдір, қара қайыстан Закалепке дейді, Закалепке дейді, мынадай дейді, Закалепке деп өмілдір, әшекейлеп, шашақтап тұрып, менің ата абзелімді дайындап қояды. Өйткені қойдың 40 мына барамыз. Одан кейін жайлауға кетеміз. Бүкіл сән салтанаттың үсті аттың үсті еді ғой. Міндетті. Атқа мінгенде, таққа мінгенде болатынмын. Содан кейін бәріме, бауырларыма да үш атты бірдей, біреусін қайыстан, біреусін ақ қайыстан, біреуін қара қайыстан сияқты, әр қайсын жеке-жеке үшеуіне толықтап қояды. Соны әр көрген сайын бір көріп кетеді. Түнімен отырып жаңағын оят Закалепкелерді. Түнімен оят, оны шегелейді. Оңай жұмыс емес, зергерлік жұмыс. Сонымен жаңағы соны әр қайған сайын жүгенім бітіпті, о, ноқтан бітіпті, құйысқаным бітіпті, өмірлерім бітіпті деп марқұм әкеміз бізге әр барған сайын 7-8 сайын барып тұрамыз. Сонда жаңа түгендеп отыр, түгендеп, соған аттарымыз тағалап тұрып жайлауға дайындайды. Ана біткеннен кейін атымызды мініп ауылды кеп бір аралап шыққансаң жайлауға кетпейсің, енді үш ай бойы көрмейсің ке. Ауылды мақтанышпен, ауылдың негізгі көшелерімен аралап бір шауып өтіп, достарымызбен қоштасып жайлауға кететінбіз. Әкемнің ең бір жақсы қасиеті, бал ешқашан бір қатты сөйлеп, бір қатты мінез танытқан жоқ. Бірақ шешеміздің әкең айтам деген сөзі, әкең келе жатыр деген сөзі бізге жеткілікті болатын. Әкенің мысы деген осы. Иә, мысы деген сол. Ол кісі өзі де ерке өскен жалғыз ұл болды. Бір үйде жалғыз ұл, мен әкем жалғыз. Содан енді қазір 4 ұл осы жерде, бір қыз бармыз. Бәрекелді. Енді әке тақырыбы шығармашылығыңызда қалай ұстап отыр? Бұл енді ана мен әкеге қанша жыл қызмет етсек те артық емес қой. Өйткені Аллаға, әкеге бағыну, Аллаға бағыну, ата-анаға бағыну, Аллаға бағыну. Сондықтан оны ренжіту, Алланы ренжіту. Сондықтан да осы бір сөз әрбір үйде ұран болып тұрса екен деп өз басым ойлаймын, есептеймін. Құдайға тәубе, бауырларымыз, келіндеріміз, жеңгелеріміз, қазір тату тәтті шешеміз бар ортамызда. Алла ол кісіге ғұмыр берсін, әлі ортамызда қалқайып жүре берсін. Енді ән жазып қалымызға да бір 15-20 жылдың жүзі болды. Анама арнап жаздым ән, әкеме арнап ән жаздым. Әкеме деген әнді мына Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі Сүйінбай атындағы филармонияның әншісі Бақытгүл Әбенова орындап жүр. Естігеміз. Иә, иә. Осы жерде сіздерде бағдарлама болған кезде, ән кешімде болған, иә. Анама арнаған әнім бар. Иә, оны Мәншүк Тұрсынғазина орындады. Осындай жалпы ата-анама деген әндерім бар. Жалпы енді кітаптарыма ғана. Сіздің студияға не алып келіп отырсыз? Енді мен ата-анама деген өлеңдер мен кітаптарыма кірді. Мен енді мына студияға ұлыммен сырласу деген біздің заман қалай болды. Иә, сондықтан да мен әркім өз артындағысына жауап беру керек қой енді. Өзінің өніміне. Иә, өзінің өніміне жауап беру керек қой енді. Сондықтан да абайдың сөзі бар ғой. Менің асам десең ұл туғыз деген. Иә, Құнанбайдың сөзі. Құнанбайдың сөзі. Иә, сол сияқты, сол секілді әкемізден асу үшін өзімізден асқан ұрпақ тәрбиелеуіміз керек деп есептеймін. Сондықтан ұлыммен сырласу деген өлеңімді оқып берейін. Мынау әр сәрсе осы барлық ұлдарға, барлық біздің өсіп жатқан бәрі қазақтың, әр қазақ менің жалғызым дегендей, бар қазақтың балалары, ұлдары көздерінен от жанып тұрса екен, бәрі жан жақты болса екен деп армандаймыз. Сондықтан да осы жігіттеріміздің бәрі, балаларымыздың бәрі рухты болсын. Өйткені бала сағын атамыздың сөзі бар, рухы мықты елдің тәжі басында. Ұлыммен сырласу. Бізде қалқам басқаша еді бәрі де, жүгінбеген ауырса да дәріге, балаларды жұмсап әбден жұмысқа құрметпенен қараушы еді кәріге. Бізде қалқам еш өкпелеу болмаған, маңайының бәрі күлкі толған ән, әйелдерін тыңдамаған еркекпен елімізде егемендік орнаған, жол болмаған несиемен қарызға, қол жетпеген балмұздақпен сағызға дәл осындай әңгімелер ал бүгін айналды ғой. Ел естімес аңызға. Жалаң аяқ батпақ кешіп, су кешіп, қырсамалы маңдайлардан тұр десіп,
Tamırımız tabiqatta bolğan soŋ, maŋdayımdan qaşqan emes bir nesip. Qolmen aşıp bulağıŋdı, tumağıŋdı şırqağanbız elim üşin ul ändi. Burunğunun adamı da, zatı da, onamdı da, şıdamdı qoy şıdamdı. Jumıs benen uqqan ömir retin, epsizlerge şi köppe dep külötin. Ayaq kiyim alıp berse atanan senen kiyin barlığının kiyetin. Bal öretin şağıraktan ondağan, karaş üyde, karaş ayda toŋbağan, bugünkü gün älsirip tur bul qoğam, bärinen de qayğı bop tur solmağan, bilimi de, ğılımı da mıqtı edi, komünizm bolğan eldin kütkeni, ötken künnin bäri baqıt eken dep, bul ömirge kim qoyadı nükteni, men osılay qalqam menin zamanım, tılsım sırın, tanıp östüm dalanın, är zamanın öz qızığı özinde, ömirlerin jarqın bolsın, qarağım. Ay, bärekeldi, jaqsa. Şun mende, kazırgı bizdiñ balalarga da kezinde bizdiñ jañağa alqaptıñ basına barıp kartop tergenimizdi, jügör tergenimizdi aytıp otursaq ertegidey köret. Kazırgı kezde 18 jaşqa deyinki balalardı eñbekke aralastıru bul zañsız. Şındap kelgen kezde. Barlığın endi bul biz batıs jaqtan ozuğın alıp jatırmız dep özimiz oylaymız. Şındap kelgen kezde jañağa әлеуметтанушылардың өзі айтып жатыр. Ұлттық бірыңғай тестілеу. Басқа-басқа осындай мәселелердің барлығы бұл болжақтың озығы емес, тозығы екенін енді ғана түсініп жатқандаймыз. Жалпы мемлекеттік тіл мәселесіне келейік шаға. Тілден тамырын үзіп қалған ұрпақ ертең елдің сенімді тірегі бола алмайды. Міндетті түрде. Қазіргі кезде өзге тілде оқып өскен өзіміздің қара көздер жалақысы жоғары қызметтерге шетелге асып кетіп жатыр. Ұрпағыңыз ертең шетке кетем десе, тосқауыл бола аласыз ба? Ол менің басыма жақындаған өтті. Қызым Алматыда оқиды, Тұран университетінде, екінші курсты тамамдады, Қытай тілін, ағылшын тілін меңгеріп жатыр. Сол мен Америкаға кетем деді. Оқуға ма? Я мына биткенден кейин оқу бір жақ практика ана өркен travel деген жоба бар екен ғой сол бойынша барам деді. Мен енді бұны бұрыннан естіп жүргем. Ол заманның тыныш кезінде мына пандемияның жоқ кезінде естіп жүргем, оның баруына қарсылық білдірмеймін деп жүргем. Одан кейін мына кейінгі кездегі пандемияға байланысты қорқыныш бір болды. Оның үстіне шетелге барған балалардың психологиялық өзгеріске ұшырап кететіндігін байқадым. Сонымен мен айттым, әркімнің туған жері Мысыр шаһар болам. Сен өзіңнің күшіңді, біліміңді алып, бірақ ойыңды өсіріп келіп қызмет етем десең, қарсылық жоқ. Ал бірақ мына пандемия бітпей, ешқайда жібере алмаймын. Өйткені алаңдаушылық мына заманға байланысты, мұнсыз тәртіпке бағыну керек қой. Аллаға сен патшаны сыйла, ортаңнан шыққан заңға бағын. Қазір енді мынау кішкене заманға байланысты аяқты тартып жүрмесек болмайды ғой. Бұл мемлекетке деген, өзіңе деген, отаныңа деген құрмет деп есептемей өз басым. Сонымен тосқауыл қойдым. Жақсы. Жақсы, әр әке осыны ойлану керек негізінде. Менің тағы бір сауалым. Өзіңіз енді мәдениет саласында жүрсіз ғой. Қазақтың балаларының бір үлкен тәрбие мектебі бұл ата-әже мектебі еді. Ата-әженің басына киетін кимешегі, тақиясы бүгінде музейдің бір экспонаттар секілді. Қазақтың салт-дәстүрі тек қана сахнаға арналған бір қойылымдар секілді ғана болып қалғандай. Қайтсек жандырамыз? Бұл енді шындығына келсек, жалпы халықтық іс деп мен өзім бағалаймын. Бұған мемлекетте де кінәлі оға болмайды. Мысал үшін, сырттан келген оралмандарымыз еш нәрсесін жоғалтпай алып келді ғой. Қандастарымыз, иә? Алып келді ғой, неше солар. Солар сен сүйте ғой, бүйте ғой, мынауыңды ұмытпа деп бір адам бір ауыз сөз айтпаған шығар. Айтқан жоқ әрине. Оны айтып олардың несі де бар деп ойлаймын. Шындығына келген кезде. Өйткені бізде қазір мысал үшін ассамблеямыз бар, иә? Бәр ұлттың дәстүрі несі өлмесін деп әрқайсына кабинет беріп жатырмыз. Олардың мүмкіндік беріп жатырмыз. Мүмкіндік беріп жатырмыз, салт дәстүрлерін жаңғыртуға жол ашып жатырмыз. Ал басқа жерлерде де ондай дүние бар деп мен өз басым есептей алмаймын. Ал енді жаңағы кимешек, бұл енді бұрыннан келе жатқан дүние. Жаңа қазақта айтады, ұлыңа мылтық атып, қызыңа ұршық иіріп үйретті. Ең жақсы ойын ұршық дейді, мысалы.
Onda жаңағы енді ата боламыз деп бекер айтпаған ғой. Балалар кезінде ата жүн түткіз қоятын. Ой, мұрнынан маржан түседі деп. Сол мұрнынан маржан қашан түседі деген деп түте берді біздің шешелеріміздің айтқан әңгімесі. Енді біз оны басып-басып оны көтерілген сайын енді түйеме деп оны көтеріліп қалады ғой жүн. Оны байқатпай басып-басып қояды. Иә. Оны ол одандар мен сонда қарасаңыз баланы тайдың мінілгені баланың істеген ісі білмейді деп қазақ бекер айтпайды. Сол секілді тайды не ғұрлым мініңдер дейді ғой. Қолтығын ашыңдар деп шапқылатып қояды. Ата біздің әкелеріміз сөйледі. Ана тайларды барған сәттен біз жексен барғанда 5-6 бала жиналып барамыз. Көршің, ағайын, досың жиналып топпен барған кезде ана тайлар ең соңында бізді көріп қашады ғой. Шындығына келген кезде. Ал қазір ауылдық жерде тай үйрететін бала таппайсың. Төбе-төбеде өзіміз ойнаған, төбеге таласып та білесіз, төбе жетпей жатқандай. А төбеден сырғанақ, мен сырғанағыма келіп алдым деп сонда балалық қой енді. Ал қазір сол төбенің барлығы қарасаң бостыр. Бостыр. Бір әгі кенжайлау құлазайдың мал кеткен соң деп қазекең бекер жылдамайды. Балалардың бәрі бір-бір бөлмеде, бір-бір телефонда. Телефонға байланды. Осы телефонға байланысты да көп әңгіме айтуға болады. Негізінде мен де немере ұстап отырмын ғой. Баланың көңілін, баланы бос тұрсаң, қамысты бос тұрсаң қолыңды кеседі, баланы бос тұрсаң жолыңды кеседі дейді. Қамысты бос ұстап тартып қаш, қолың тіліп түседі. Сол секілді баланы да бос ұстау, ол ертең жолыңды кеседі. Одан түк ұтпайсың. Қазір ата-аналарға, жас інілерімізге, қарындастарымызға айтатынымыз ол балаға кішкене бір қаталдық танытқаннан сен жаман болып кетпейсің. Әгі баланға пышақ берсең, алсаң бір күн жылайды, өзің 1000 күн жылайсың дейді. Сол секілді ол кішкене тәйт деген дүние керек. Баяғы шалдардың обал болады, жаман болады деген сөзі бар ғой, үш сөз. Обал болады, жаман болады, ұят болады. Ұят болады міне. Сол секілді тәйт деген бір сөз керек. Менде немеремен сүйкімсіз болғым келмейді. Бірақ телефон үшін міне күресіп келетім. Қойдырдым. Ұстайтын ғана уақыты бар. Бір сағат. Ана мынаусын қаратып ұстатам. Қалған кезде анаған кіріп бара жатама. Шамам кезде бос болсам, сенбі жексенбі де машинеме салып алып, ауыл-ауылларда түрлі-түрлі ойындар бар ғой, жасап қойды ғой. Төлежан аға, біз тақырыптан сәл ауытқып бара жатырмыз. Мына салт-дәстүрімізді қалай елдік дүние жасай аламыз? Бұл елдік дүние болу үшін менімше әрбір мен қазақпын деген азамат үйінде домбырасын қою керек, қамшысын қою керек, Құран кітабын қою керек, міндетті түрде тұру керек деп бір үндеу жариялау керек. Жариялады деген осы шығар, енді молдаларымыз да әр жерде айтып жатады. Оны білмей ақ қойсаң да сен қазақ болып туылғаннан кейін айтудың не қажеті бар? Айтқызбай ақ қойып қойшы айналайын сол дүниені. Оны қалғандарын жасамай ақ қой деймін. Осы үшеуінен бастайықшы. Қамшы, Құран кітап, домбыра. Содан кейін домбыраны қағып үйрет балаңа. Ол тұрмасын шаң басып. Өнерге жақын бала жаман болмайды. Жаман болмайды. Өнерге жүрген мен енді мәдениет саласында істеп жатып, осы өнер саласындағы мәдениет саласындағы азаматтардан бір жаман қылық шықты дегенді көп ести қойғам жоқ. Құдай естітпей ақ қойсын. Сондықтан да өнер деген адамның өресін өсіретін дүние ғой. Ең жақсы қазақ әкесінің бойында қандай қасиет болу керек? Ең жақсы әке қандай болады? Енді ең жақсы әке шындығына келсек, бала ата-анаға қарап бой түзейді. Айнаға қарап бой түзейсің, адамға қарап бой түзейсің дейді. Сондықтан да мынандай бір сөз бар. Әйеліңе балаң жоқ жерде, балаңа адам жоқ жерде дұрыс дейді. Сағын сындырмау керек. Кіммен қай кезде сөйлесудің өзінің дипломатиясы бар қазақта. Әйелімен нұрыспай өмір сүрді деген дерді білмейсің ғой, ол саяқ шаңғырламай тұрмайды деген сөз бар ғой. Ұрсыспайды емес, ұрсысып та жатады, үйде жатады, бетте жатады, бірақ уақыттарын біледі да кімнің алдында кімге көрсету керек, кімге көрсетпеу керек. Әр дүние шаңырақтан шықпау керек. Шықпау керек. Сондықтан да осы саясат ұстанған әке мықты. Ұстану керек, мықты болу керек. Иә, осы саясат ұстанған адам мықты. Балаңа, қызыңа да солай, ұлыңа да солай, келініңе де солай. Ол керек кезінде енді келіннің шаруасының бәрі әйелде ғой, бірақ әйеліңе ұнамаған дүниесін әйел арқылы шешіп жіберіп қоясың. Да өзің бүйтіп қадағалап отырасың деп. Бастарыңа келсін. Бір сырымды айтып қойдым десең. Төлежан аға, біздің хабарымызға берілген уақытта мәресіне таяған екен. Мына студиямызға келіп, салиқалы, салмақты сұхбат білдіргеніңізге алғыс білдіреміз. Рахмет. Бұйырса, ұрпақтың қызығын көре беріңіздер. Әмин, әмин, әмин. Рахмет. Аман болыңдар, өздеріңе рахмет. Қымбатты көрермендер, сіздермен бірге болған әкелердің әңгімесі эфирде есендікпен жолыққанша.